Ағмыл облысы Зеренді ауданындағы өндіріс орнында жыл сайын 8 миллион тонна кен өңделеді. Одан 12 мың тонна алтын алынады екен. Ал кен орнындағы қауіпсіздік сақталама. Ел-елден келген 40-тан астам сарапшы кәсіпорынға барып жұмысшылардың жағдайын көріп қайтты. Зеренді ауданындағы бұл кен орны жарты ғасыр бұрын ашылған. Бүгінде Қазақстандағы алтын өндіретін ірі кәсіпорындардың бірі. Қазір мұнда 2000-ға тарта адам еңбек етеді. Павел Триштің өндірісте жүргізуші болып істегеніне 25 жыл. Кен байыту комбинатында менің ұлым, інім, немерем бір әулеттің буыны қызмет етіп жатыр. Карьер жұмысы тұрақты, жалақымыз да уақытылы. Жұмысқа өздері апарып әкеледі. Қысқы, жазғы киімдерімізді береді, тегін тамақтандырады. Комбинат техника мен жабдықтарды үнемі жаңалап отырады. Бірнеше жыл бұрын мұнда алтын айыратын заманауи фабрика іске қосылды. Кәсіпорын басшылығы ұстанған басты бағыт жұмысшыларға жағдай жасау. Баспанамен қамту, арнайы курстарда оқытып, біліктілігін шыңдап отыру. Өндірісте жылына 8 миллион тонна кен өндіріледі. Одан 12 мың тонна көлемінде алтын алынады. Фабрикада ашылған күннен бастап 65 тонна алтын өндірілді. Ал өткен жылы мемлекетке 11,5 миллиард теңге пайда келдік. Өндіруші салалар қызметінің ашықтық бастамасы бойынша халықаралық басқарма отырысына қатысушылар кәсіпорынның әлеуметтік бағыттағы жұмысымен де танысты. Сарапшылар кәсіпорын өнімдерінің сапасын жоғары бағалады. Бір жақсысы кәсіпорын елді мекеннен алыс екен, тұрғындарға ешқандай зияны тимейді. Өндіруші салалар қызметінің ашықтығы стандарттарын сақтайды. Бұл аса маңызды. Кен өндірісі адамдар өміріне тек игі әсерін тегізуі тиіс. Қазақстан үкіметі бұл ұйымға аса жауапкершілікпен қарайды. Ашықтық мүдделері мен қағидаттары саясатта да зор маңызға ие. Біз бұл стандарттарды енгізіп отырған бүкіл әлемдік банк бюджетіне қаржылық қолдау көрсетеміз. Қазір Финляндия өндіруші салалар қызметінің ашықтығын енгізген бірқатар елдерге 2 миллион евро бөліп отыр. Биыл кәсіпорын мемлекет қазынасына 15 миллиард теңге кіріс кіргізбек. Алтын өндірушілер қазу жұмыстарын 2036 жылға дейін жалғастырамыз деп отыр. Дариға Ташынова, Сәуле Құсайынова, Анатолий Поляны, Евгений Шинкаренко, хабар 24, Ақмола облысынан.